Қазақстанның құрылыс компаниялары 100 нақты қадам ұлт жоспарындағы тапсырмаларды орындау арқылы шетелдік нарыққа шығуға мүмкіндік алады. Түркияның Токио тұрғын үй құрылыс басқармасының басшысы Ергун Туран елші Жансей Түймебаевпен кездесуінде осылай деді. Түркияның құрылыстың басым бөлігіне жауапты мекеменің жетекшісі Нұрсұлтан Назарбаевтың Біріккен Ұлттар ұйымының мінберінде сөйлеген сөздерінде жоғары бағалады. Ядролық қарудан бас тартып көпке үлгі болған Қазақстан бұл жолда алпауыттардың алдында нақты ұсыныстар айтып жаңа ғырынан көрінді, деді Ергун Туран. Кездесуде Жансейіт Түймебаев Токи башысын Экспо 2007 көрмесіне қатысуға шақырды. Қазақстан мен үшін ерекше мемлекет. Өзіндік даму үлгісі бар ел десем болады. Бүгін елші Жансейіт Түймебаевпен кездесіп, қазақ пен түріктің байланысын талқыладық. Қарап отырсам, сіздер кейбір елдер ұзақ уақытқа тұратын істерді қысқа мерзімде аяқтағансыздар. Ал 100 нақты қадам жоспары Қазақстанды дамыта түседі. Экспоға дайындық барысымен де танысып, халықаралық көрмеге баруға құлшынысым артты.